Достар, математик ойынымызды әрі қарай жасайық. Енді алдыңғы сабақта біз екінші терезеге келген болатынбыз. Енді осы екінші тереземізді жөндейік біраз. Мәтінін математикке ауыстырамыз. Форм 2-нің қасиеті, текст қасиетін математик деп қоямыз. Былайша айтқанда тақырыпшасы. Қосатын болса қазір. Админ 1, 2, 3, 4 ойынды бастау. Біздің тереземіз сол жақтан шығып кетті, я? Біз бұны да алайықтағы Start Position қасиетін Center Screen'ға қойып қояйық. Енді біздің тереземіз экранның дәл ортасынан шығатын болады. Әрі қарай кеттік. Енді форманың көлемін өзгертпеу үшін қолданушы Form Border Style қасиетін Fixed Single'ға ауыстырамыз. Сонымен қатар үлкейтетін Maximize Box'ты өшіріп тастаймыз, білесіздер. Формамыздың түсін қояйық. Алдыңға терезедегідей қара көкке қояйық. Міне. Біраз дұрыс болды. Біраз кішірейтейік. Осы жетіп қалар. Енді үнемі қазір тексерейін десем, үнемі мына жерге админ деп және құпия сөзді енгізіп отыруым керек. Сондықтан мен мына жерге әзірге ала тұрайындағы. Ол үшін мен форманың кез келген жерінен тышқанмен басамын. Және мына жерде қасиеттер терезесінен найзағайды тауып аламдағы load деген оқиғаға 2 рет басам. Міне form load шықты. Және сол жерге алдында жазған кодымызды көшіре саламыз. Міне көшірдік. Енді қосатын болсам, маған бірден екінші терезе шыға келетін болады. Қандай керемет. Жұмысымыз біраз жеңілдеді. Енді әрі қарай кеттік. Енді бізден компьютер 2 санының көбейтіндісін сұрау керек. Ол үшін бізге жазуларды, мәтінді шығарып отыратын 3 лейбл қоямыз. 1, 2, 3. Лейблеріміз мынау бұрышта тұр, қап-қара болып. Бұларды алайықтағы. Түсін бірден аққа ауыстырып қояйық. For color деген қасиетін Ctrl түсіне ауыстырамыз. Міне. 1, 2 және 3. Бірінші лейбл бізде. Бірінші және үшінші лейблге 0 деп беріп қояйық. Мәтінін 0, екеуде 0. Лейбл 2 болса бізде ортасы көбейту болады. Міне. Өте кішкентай болар. Бұны микроскоппен ойнамайтын шығармыз, сондықтан да біраз үлкейтіп қояйық. Фонт қарпін аламыздағы бұны да калибри таңдайық. Калибри жартылай майлы. Және ең 72-ге қойып қояйық, ең үлкен 72-ге. Мінекей. Жақсы болды. Енді мына сандарымызды екеуін белгілеп алып, мына бір жерде Auto Size деген қасиеті бар. Соны өшіріп тастаймыз. False'қа қоямыз. False'қа қойдық. Енді мынаны да көбейтуді де False'қа қойсақ болады. Көбейту бізде дәл ортада тұру керек. Сондықтан көбейтуді таңдаймыздағы мына жерде текст алегін деген қасиетін дәл ортаға қойып қояйық, мінекей былай. Енді ортада болатын болады көбейтуіміз. Ал мына қазір мінекей бізде былай болып тұр. Енді мына санымыз бізде мына оң жағында тұру керек. Көбейтуге жақынырақ тұру керек. Сондықтан бұның да текст алегін деген қасиетін аламыздағы
мына бір жерге оң жақтағы ортаға қоямыз. Оң жақ ортаға қоямыз. Ал мына нөлді болса, сол жақ ортаға қоямыз. Қазір сол жақ жоғарыда тұр, сол жақ ортаға қоямыз. Міне. Дұрыс болды. Бұның барлығын белгілеп, біраз ортаға қойып қояйық. Ұзын сандар болып қалуы мүмкін, сондықтан біраз көлемдерін үлкейтейік біраз. Жақсы. Енді осы екі санның көбейтіндісінің жауабын енгізетін өріс керек, компонент керек. Ондай компонент білесіздер, текстбокс деп аталады. Текстбокс. Текстбоксымыздың көлемін бұның да өзгертейік, үлкейтейік, яғни бәрі бірдей бір стильде болу үшін бұғанды калибри қоямыз. Жартылай майлы және 16-14 дей салайын. 14 міне. 14. Мінекей. Және жауабын тексеретін батырма қосып қояйық. Сол батырманы басқан кезде тексеретін болады. Ол батырмамыз бізде баттын деп аталады. Баттын. Текстбокспен бірдей жасап қояйық. Түсін сарыға ауыстырамыз. Және не істейміз? Және flat style'ды flat дегенге ауыстырамыз. Button деген жердің орнына тексеру деп қойсақ болады. Тексеру. Және қарпын көбейтейік. Калибри. Жартылай майлы 16 десек. 16 тым үлкен екен. 14. 12-ге қояйық. Міне, біраз дұрысырақ болды. Иә. Енді мына терезе қосылған кезде қолданушы ойынды қосқаннан соң бірден экранға екі кездейсоқ санның көбейтіндісі шығып тұру керек. Ол үшін форманың кез келген жеріне басамыз. Қасиеттер терезесінен form load деген оқиғаны таңдаймыз. Мына біреу жерге екі рет басамыз. Form load деген оқиға ашылады. Яғни бұл форма қосылған кезде жұмыс істейтін болады бұл оқиғамыз. Бұның жоғарғы жағына біз ашып қояйық. Сандарымыз сақталып отыратын айнымалылар. Int A және B және C дей салайын. A және B ол жаңағы компьютердің кездейсоқ сандары, ал C деген болса біздің өзіміз енгізетін сан сақталып тұратын болады ол жерде. Сонымен қатар рандом кездейсоқ сандардың шығарып отыратын, тауып отыратын рандом ашамыз. Атауын rand деп бере салайын. Rand тең болады new random дейміз. New random. Мінекей. Форманы қосылған кезде A тең болады рандомымыздың атауын енгіземіз. Rand нүкте next. Бірден бастап 10-ға дейінгі сандардан аралығынан кездейсоқ бір сан тауып алсын. B айнымалысына да дәл солай. Rand нүкте next. Бірден бастап 10-ға дейін. Екі рандом сандарды екі айнымалымызға жаздық. Енді осы екі айнымалымызды мына бір жерге шығаруымыз керек. Мына лейблдарға шығаруымыз керек. Бұл дегеніміз бізде лейбл 1, ал мынау лейбл 3. Лейблға шығару үшін алдымен лейбл 1-ге, лейбл 1 нүкте текст қасиетіне шығарамыз, жазамыз оған A деген айнымалыны. Яғни бірінші санымызды лейбл 1-ге шығаратын болады. Бірақ мына жерде қате беріп тұр.
A деген бізде int типте, int дегеніміз бүтін сан типінде. Ал label 1 болса, ол жолдық типте string форматты қабылдайды. Яғни мәтінді қабылдайды. Сондықтан мына санымызды алу керек, бізде мәтінге ауыстыруымыз керек. Ол үшін a дегеннен кейін нүкте қоямыз. toString дегенді таңдаймыз. toString. Бос жақша қоямыз. Міне мәтінге ауысты енді санымыз. Label 3 үшін де солай. Label 3 нүкте текст тең болады b нүкте toString. Міне екеуін жазып қойдық. Қосып көрейік ал. Мінекей, бізге 0 дер емес, кездейсоқ 2 санды шығарып берді. 5 көбейту 4. Мына жерге енді жауабын енгізетін боламыз, және тексеру деген батырмасын басқаннан кейін біздің жауабымызды компьютер тексеріп беретін болады. Дұрыс немесе бұрыс енгізгенімізді. Ол үшін енді ары қарай кеттік. Тексеру деген батырманы 2 рет басамыз. Дәл осы жерде C деген айнымалыға бағана айттық. Мына біреу біздің жауабымызды сақтап алу керек. Яғни біздің жауабымыз textbox 1 деген компонентте тұр. Сол компоненттегі сандаламыздағы C айнымалысына жазамыз. C тең болады textbox 1 нүкте қасиеті текст болады. Бірақ қазір қараңыздар, бізге тағы да қате берді. Стрингті intқа айналдыра алмай тұрмын дейді. Яғни textbox'та бізде мәтіндік типтегі ақпарат жазылып тұр. Мәтіндік типте. Бұны алуымыз керек та санға түрлендіруіміз керек. Ол үшін бүтін санға. Ол үшін int деймізді нүкте parse деп жазамыз. Int parse textbox 1 нүкте текст. Бәрін жақшаға аламыз. Мінекей жазылды. C-ға жаздық барлығын. Дәл осы жерден тексереміз. Егер a көбейтілген b тең болса, 2-тен қоямыз. If-та үнемі 2-тен қойылады. Тексерген кезде C дейміз. Біздің жауабымызға тең бе екен? Фигуралы жақшалар ашамыз астында. Ішіне жазамыз. Егер екеуі бір-біріне тең болса, онда message box show. Жарайсың деп айту керек. Жарайсың, молодец. Аха. Әйтпесе else деп жазылады. Тағы да фигуралы жақша қояйық. Бұның ішіне жазамыз message box show көбейту кестесін жатта. Үшлік белгісін қойып ұрсып қояқ біраз оған. Қосай қал. Алты көбейтілген 3 қанша болады? 18 болады. Тексеру. Жарайсың. Қате беретін болса, 7 деп қойын. Көбейту кестесін жатта деп ұрсып тұрмаған. Енді ары қарай жетілдірік бұл бағдарламамызды. Бізде көріп тұрғандарыңыздай бір ғана сан көрсетті, және ол ауыспайды. Ол ауысу үшін бағанағы жазған рандомдарымызды аламыз, көшіреміз, Ctrl-C, және жарайсың дегеннен кейін қоямыз, мінекей. Енді қосып көретін болсақ, 2 көбейтілген 8, 16. Жарайсың. 8 жердегі 8 64. Тексеру. Жарайсың. 1 көбейтілген 3. Тексеру. Жарайсың. Мінекей. Осылай ары қарай ойнай берсек болады. Енді мына жерде үнемі тексеру дегенді басып отырған біраз қиындық туғызады. Бірден интер деген батырма арқылы енгізетін қылып жасайық. Ол үшін қалай істейміз? Ол үшін бүйтеміз. Form 2-ге барамыз конструкторына. Textbox 1-ді таңдаймыз. Қасиеттер терезесінен keydown деген оқиғаны таңдаймыздағы, оған 2 рет басамыз. Міне, keydown оқиғасы пайда болды. Егер дейміз, егер
ол Enter деген батырманы басатын болса, i нүкте k код тең болса, keys және Enter міне. Enter деген батырма мына жерде тұр. Осындай батырманы басса дейміз. Егер қолданушы Enter деген батырманы басқан болса, онда мына батырмамыздың ішіндегі барлық кодымыз жұмыс істеуі керек. Ол үшін мына біреу барлық кодымызды алып мына жерге қайтадан көшіруімізге болады. Бірақ программистер негізінен кішкене жалқаулау келеді. Сондықтан біз былай жасаймыз. Мына біреу оқиғаның атауын көшіріп аламыз дағы. Мына жерге қоя саламыз жай ғана. Қойдық. Енді ішін өзгертеміз. Object Sender деген өшіріп тастап, оның орнына this деп жазамыз. Осында. Event Arcs дегеннен кейін нүкте қоямыз. Empty таңдаймыз. Болды. Енді тексеріп көретін болсақ, 5 көбейтілген 3, 15, Enter басам, жарайсың, мінекей. Жұмыс істеп тұр. 3 көбейтілген 4, 12, Enter, жарайсың. Ары қарай ойнай берсе болады. Бірақ мына жерде қараңыздар. Жарайсың деп менің уақытымды қайта-қайта алып тұр да мына жерде. Ол жарайсыңды біз алайықтап бетек. Жұмыс істемейтін қылып жасап сияқ. Комментарий қойып қоямын. Жарайсың деп. Сонымен қатар тағы да біраз жетілдіреміз қазір. 3, Enter. Мына бір дыбыс шығып тұр, естіп тұрсаңыздар. 8-5, 40. Бұл дыбысты да өшіріп тастайық. Бұл дыбысты өшіру үшін егердің ішіне жазамыз. Деген әріпті жазамыз, нүкте қоямыз. Suppress keypress таңдаймыз. Тең болады. True ақиқатқа. Енді қос көретін болсақ, 9. Мінекей. Ешқандай да дыбыс бізді алаңдатып отырған жоқ. Тек қана қате жіберетін болсақ, міне, сол кезде ғана дыбыс шығатын болады. Жақсы. Бірақ қараңыздар, сандар ауысқан кезде мына текст бокстың ішіндегі сандар, яғни сандармен қайта-қайта өшіріп уақытымды алып отырмын. Бұны да жөндеп қояйық біраз. Ол үшін егер қолданушы дұрыс жауап берген болса, онда бірден текст боксымыз тазару керек. Текст бокс clear деп жазам. Clear. Тазала текст боксты. Ішіндегінің бәрін өшір дейміз. Сегіздегі 4-ім 28, 32, 9, 4. Сонымен қатар, текст боксымыз әрдайым бізде фокуста болатын болсын. Текст бокс 1 нүкте фокус дейміз. Фокус дегеніміз әрдайым біздің мына біреу курсорымыз текст бокстың ішінде болады деген сөз. Қазір көрсетейін. Мына біреу курсор әрдайым текст бокстың ішінде болады. 36 мінекей. Енді тезірек ойнауға болады. 56, 4, 54, 5 деп. Осылай әрі қарай ойнай беруге болады әбден. Әрі қарай кеттік достар. Енді бұл ойынға өмірлер қосайық. Жизнь дейді ғой. 3 өмір берейік. Егер қолданушы 3 рет қате жазып қоятын болса, онда бағдарлама өшіп қалуы керек. Өмірлері азайып отыратындай жасайық. Ол үшін жүрекшелер қойып қойсам болады. Жүрекшелер. Панель элементовтан мен таңдаймын. Picture box таңдаймын. Picture box'ымыз қайда бізде? Сурет шығару үшін.
Мінекей. Picture box таңдадым. Енді бұның ішіне жүрек қоямын. Выбрать изображение, импорт. Интернеттен жазып алсаңыз болады, осындай қандай да бір жүректі. Открыть жасаймыз. Окей. Енді қайтадан көлеміне зум деген қоямыз. Міне. Бір жүрек пайда болды. Жүректі көшіріп аламыз. 3 жүрек керек қой бізге. Копировать. Вставить. Ctrl-V, тағы да Ctrl-V. Міне 3 жүрек пайда болды. Бұрышқа қойып қояйық. Былай. Бірінен соң бірін былай қойып қояйық. Мінекей. Енді тексеру батырмасын басқан кезімізде, егер ол қате беріп қоятын болса, жүректеріміз бірінен соң бірі өшіп қалып отыру керек. Ол үшін жоғары жаққа мен қандай да бір айнымалы ашып қояйын. Тағы да int wrong деген қате жазып қойған кездегі айнымалы ашайын және бастапқы мәні 0-ге тең болсын. Оған көбейту кесесін жатта деп шыққаннан соң, wrong бізде көбейсін бірге арту керек. Wrong плюс деп қоямын ол үшін. Енді мына жерге тексеремін. Егер wrong менде тең болса 1-ге, мұндай жағдайда picture box бірім өшіп қалу керек. Көзге көрінбеу үшін visible деген қасиеті бар. Ол қасиетін аламыздағы false-қа қоямыз. False. Міне. Әйтпесе егер, else if wrong тең болса 2-ге, мұндай жағдайда picture box 2 өшіп қалу керек. Қайтадан visible тең болады false-қа. Әйтпесе егер 3-ші рет болса, wrong тең болса 3-ке, мұндай жағдайда мен өшіріп тастаймын. 3-ші picture box-ты 3-ті өшіреміз. Visible false. Сонымен қатар ұтылдың деген сообщение хат келу керек. Ұтылдың деген message box show. Ұтылдың дейміз. Және де бағдарлама жабылып қалу керек. Ол үшін this нүкте close деп жазамыз. Close. Болды. Қосып көретін болсақ. $436. Мына жерге қате берейін. 4. Көбейту кестесін жатта. Міне 1 жүрек кетті. 5 дейін. Көбейту кестесін жатта. 2 жүрегіміз кетті. 6 дейтін болсам, көбейту кестесін жатта. Жабылды бәрі, ұтылдың. Бағдарламамыз өшіп қалды мінекей. Қандай керемет бағдарлама. Әрі қарай кеттік. Енді не жазаймыз? Енді мына жерге ұпай санын қосып қояйық. Ұпай санын көріп отыратынымыздай. Ұпай саны бізде лейблға шығарып отырсын. 2 лейбл жазамыз. 2 қап-қара лейблдарымыз мына жақта тұр. Түстерін аққа ауыстырамыз. Көріну үшін Ctrl. Екеуінің қаріптерін үлкейтейік. Баяғы сол калибриге қояйық. Калибри, полужирный, 14 дейік. Лейбл 4-тің мәтініне не деп жазамыз? Ұпай деп жазамыз. Ұпай. Қос нүкте. Лейбл 5-ке болса, лейбл 5-ке 0 қоямыз. Бастапқы 0 болсын. Тексеру. Егер тексерген кезде дұрыс жауап беретін болса, онда бірден ұпайымыз арту керек. Ұпайымыз сақтап отыратын айнымалы ашып қоя қалды мен. Мына жерге score деген айнымалы ашайық. Score бастапқы мәні бұның да 0 болсын.
егер дұрыс жауап берген болса қолданушымыз, score плюс болады. Бірге артады. Және мына жақта және де сол скорды бірден label 5-ке шығарамыз. Label 5 нүкте текст. Текст тең болады скорға. Score нүкте бірден мәтінге ауыстырамыз, білесіздер. ToString. Ал қосып көрейік. 12, 1 ұпай, 2 ұпай. Қате берейін. Көбейту кестесін жатта 1 ұпайым, өмірім кетіп қалды. 54, 3 ұпай, 24, 4 ұпай. Осылай әрі қарай жалғастыра берсе болады. Енді келесі сабақта біз аламыздағы ойынымыз әрі қарай қызықтырақ болу үшін оған таймер қосып қояйық. Таймер қосқан кезде біз белгілі бір уақыттың ішінде 5 секундтың ішінде жауап беріп үлгеруіміз керек. Үлгермесек біздің өмірлеріміз азаятын болады. Келесі сабақта кездескенше достар.